Биыл ұлттық бұрынғай тестілеуде кейбір пәндер бойынша шекті бал өзгерді. Талапкерлер ұлттық сынақты әдеттегідей 5 пән бойынша тапсырады. Алайда бұған деген тест тапсырушылар әр пәннен кемінде 5 бал жинауы керек болса, енді бұл ережеге аздаған өзгеріс енгізілді. Ұлттық бірыңғай тестілеудегі пәндердің саны өзгерсіз қалды, яғни үшеуі міндетті және екеуі таңдау бойынша. Алайда оқу сауаттылығы мен математикалық сауаттылық міндетті пәндерінің тапсырмалар саны 5 сұраққа қысқарды. Ал бейіндік пәндердің сұрақтар саны артты. Яғни қазір 2 бейінді пәннен 40-40 сұрақтан. Жалпы 120 сұрақ, бірақ ең жоғары максималды бал 140 балды құрайды. Ол бұрыннан да солай болды. Ұлттық бірыңғай тестілеу жылына 4 рет өткізіледі, оның үшеуі ақылы түрде, ал маусым, мамыр айларында ұлттық бірыңғай тестілеу грантқа түсемдеу деген ниет білдіргендерге ақысыз өтеді. Бұл өзгерістер тест тапсырмаларының сапасын арттыру негізінде әлемдік стандарттарға сәйкес жасалған. Қаңтар айында өтетін ұлттық сынақ басталды. Ол 15-ші қаңтардан 10-ші ақпанға дейін жалғасады. Айта кету керек, мемлекеттік грантқа оқуға түсу үшілер үшін алынатын білім тесті жазда өтеді. Ал бұл ақылы білім алу үшін анықталатын меже. Қаңтар айындағы ұлттық бірыңғай тестілеуге жоғары сынып, 11-ші сынып түлектері және де шартты түрде жоғарғы оқу орындарына қабылданғандарға өтеді және сонымен қатар шығармашылық тобында оқып басқа мамандыққа ауысқысы келген студенттер үшін де ұлттық бірыңғай тестілеу өтуде. Біздің 9000-ға жуық түлектің қазіргі таңда 7000-ы осы қаңтар айындағы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуда. Биыл облыс бойынша 9000 түлек мектеп бітіріп ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады деп күтілуде. Райгүлен Шыбай, Армандос Мағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.